Азамат, біз ауысу деп жиі айтамыз. Егер бұл проблема бар болса, оның шешімі де бар. Мысалы, Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданында 4 ауылда ауысу мәселесі шешіліпті. Лаура, сөзің аузында сол күрмеуі көп мәселесі шешілген ауылдардың қатарында Құмарық, Жарылсу, Тасжолақ және Әбжаппар елді мекендерінде орталықтандырылған сапалы су бұрын соңды болмаған екен. Ал жергілікті жұрт бұған дейін құдық пен арықтан аққан суды ішіп отырған еді. Енді бұл қиыншылықтар жаңа жылдан бастап артта қалды дейді ауыл тұрғындары. Тасжолақ ауылының халқы таусуын ішіп келген. 600-ге тарта адам тұратын елді мекенде ауызсу ұзақ жылдан бергі проблема еді. Жұрт мәселені жиын сайын көтеріп келсе де, түйткілдің түйіні шешілмеген болатын. 2020 жылы мемлекеттің өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында қаражат бөлініп, көпшіліктің тілегі орындалды. Казармадан тасығам. Ташкамен екен. Арықтың суымен тіршілік еткен Әбжапар ауылының да проблемасы шешілді. 600 миллион теңгеге жуық қаражат бөлініп, су жүйесі жүргізілді. Қазір мамандар ауыл ішіндегі құбырларға су жіберіп, тексеріп көріп жатыр. Жүргізіп жатқан жұмыс қазір благоустройство. Қалған жұмыстардың, асылмай жұмыстардың бәрін бітіріп қойдық. Құбырды, поселкінің ішіндегі құбырлардың бәрі бітті. Кеше бүгін қазір суды жіберіп көріп жатырмыз. Кейбір жерлерінен су аққан жерлерін жаңағы істеп жатырмыз. Қазір үйгедің несіне дейін келіп тұр ғой. Заборға дейін келіп тұр. Одан ары қарата өздеріңіз шешіңдер деген. Бірақ жаңа турбаға келіп тұр. Үйге келетін турбаға су келіп тұр. Қуанып отыр ма ауыл тұрғындары? Ауыл қуанбаған енді бұған. Тұрар Рысқұлов ауданында 42 елді мекен бар. Оның 26-сы таза ауыз сумен қамтылған. Қазір ауданда Әбжапар, Тасжолақ, Бәйтелі және Жарылсудан бөлек тағы 4 ауылда ауыз су жүйесінің құрылысы жүріп жатыр. Жұмысы толық бітсе, ауыз сумен қамтылу көрсеткіші артады. Жалпы халықтың санымен санаған кезде бізде 88%-ға жуық халық қамтамасыз етілген. Егер мынау қазіргі құрылысы жүріп жатқан елді мекендердің құрылысы толық аяқталатын болса, 90%-ның үстіне шығатын боламыз. Айта кету керек, Тұрар Рысқұлов ауданында газдандыру мәселесі де өзекті. Биыл 9 ауылға табиғи газ тарту жоспарда. Жобалық сметалық құжаттамалары жасалып, мемлекеттік сараптамадан өткен. Қазірдің өзінде магистральды құбырлар тартылып, 5 ауылдың маңына келіп тұр. Жуырда ауыл ішілік жұмыстар басталады. Руслан Бақтыбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, қорытынды жаңалықтар.